Қайдағы тарихта қалады? Ай сайын жасаймын, ё-моё. Бұл үшін, ё-моё. Мен үшін тарих қой. Сен жедің ғой сап көбірек. Е, жоқ, мен оны айтып жатқан жоқпын. Бұл дебатта үшінші ранг алса, тарихта қалатын күн деп айтады ғой. Е? Білесің ба, оны мен публика үшін істемеймін, мен өзім жақын адамдарым үшін істеймін. Вот, вот. Бәке, қалыңыз қалай? У меня она легкая, приятная усталость болып жатыр уже. Бәке, қалыңыз қалай? Е, күнің қалай өтті? Жақсы өтті негізі, көп нәрсе білдім. Ертең учхозға барамын. Можно өзі үшеуі үш. Это я просто оператор профессионал, снимает всех, делает годный контент, контент, контент-мейкер, оператор, клип-мейкер. Обращайтесь, свайпайте вверх. Если былай жесеңіздер, былай. Кім жаңа шешім алды? Е, кет ана жаққа. Короче, жауап бердім. Қандай? Афиян. Да, Я снимаем. снимаю. Все, раз, два, три. Два. Сука, я так и знала. Иә, өшіргеннен кейін бірақ еді ғой. Папа, ну. Хорошо, что я одела эту футболку. Ты умничка, Дана, мы тобой Я же гордимся. знала, сука. Отписка, Дана, XXX, отписка. Ой, я испортила цветы, сори. Да. Ема, тебя волнуют цветы, да, когда Да. моя Мен қарасай, толстовка мен её- қарасай. Давайте я заберу. Да. Үш қызы, үш үш қыз, Е, үш бала Айгүл конкретно. дұрыс жоқ конкретно. Кішкентай ғана несі. Мұқа, сен бері отырсайшы. Мынау нешінші квартира? Мен оха көріп жетпей қалыппын. Мен если- мен Е, если біздің что- 35-ші квартира ғой. 35-ші квартирада қалатын нәрсе осы жақта қалады. Если что, мен пияз жедім. Тас тағы улап жүргенде суретін өйтіп қашап қашап алады тасқа, содан кейін тұрады да, блин, мына фон болмай тұр, обработка жасап. Тас монтаж бар ма? Тас монтаж, қайрақ монтажды беріп жіберді. Вот, басталуына 30 секунд қалды. Прикинь, вообще компьютерді мен январьда ойнаппын. Соңғы рет. Жындан төгіліп отыр ғой. А, е, жоқ, курва деп қоямын еще адам. Иә, бір нәрсе. Курва перналы ғой. Польша, польский, польский. Өзі кетіп қала береді, тыр тыр тыр. Бәрін қырып шығады, жоқ, бүйткен адамдар. Е, мен. Е, орган. Е, Ассалаумағалейкум. Е, дачевой? Ағдачевой. Армиядан оралған. Қол тимей қалды ғой. Или ондай емес па? Маған хабарласты ғой, собеседование. Ертең итоговое собеседование жатыр. Сыбыны, сыбыны. Е, сол біздің андай. Да, ренжімейді. Может, ренжімейтін шығарсың. Кім ренжиді? Сен де бетін жала бересің. Мен быт-шытым шығып жатыр. Анау ктк. Сигулина ғой Алматыдағы. Жан, жан. Мен вообще ктк көрмеймін. Понимаете, қандай қыздар екен? Нет, не надо, не надо. Осы просто адам. Тағы да қандай жаман сөздер бар деші. Кім ешек басқа? Сулифа. Сулифа. Аха. Сулифа. Ешек бас, мұқа бәрі болып шықтың ғой бір. Жоқ, аттым ғой. Сен ешек бас болмашы. Неудачно. Е, Бага, сен өлтірмеймін ғой. Түсінікті. Отписка, муха, one one. Дизлайк. Короче. Иә. Лайк, лайк. Муха. Ап, тау құлайды қазір атса. А, апты. Ой, жаным. Ну, бой кішкентай бесит. Почему красавчики все маленького роста? Ол ұзын көрінеді ғой. Әдемі, ну, ол бойы қатты кішкентай емес. Мухамен бірдей бойы. Қалыңыз қалай? Наконец-то десе, наконец-то. 4 ай болды. Жеттім, жеттім. Қуысында отыр мына. Баға 3-4 адам кіріп келген өзі. Ей! Ол күтіп отыр, бұл әдейі үндемей күтіп отыр жігітше. Брат, Үндемей сен күтіп отыр андай. Сөйлеп жатсың ғой, ё-моё. Пышақтағысы келіп па? Естілмейді мына, Естілмейді. естілмейді. Білесің ғой сен, олар бір граната болсын лақтырды ғой, бетон, иә. Ол соны күтіп отыр да, Естілмейді, мал. пышақтағысы келіп па, сөйтіп тұр. Ал мен митта тұрмын мына. Бір кезде қарасам, Скрин шыққан жоқ па, не экранда? Экранда бір кезде қарасам, үшеуі шығады ғой сразу. Еба, бұның ішінде жүр ғой күйіпше. Бүгінгі менің блогым, бірінші блогым достар туралы болмады. Достың үш түрі болады. Әшейін просто подписаться етеді инстаграмға, ешнәрсе жазбайтындар болады. Мына подписаться етіп, еще жазып араласып тұратындар болады. И еще сам подписаться етпейді, бірақ өмірде араласасың да нормально. Нормально. Нормально араласасың, подписаться етпей. Қызық видеолар жетіп тұрады тек. Сосын төртінші түрі бар. Олар вообще инстаграмда не существует. Атымен жоқ дейсің ғой. Бұлар да инстада таппайды, бірақ бәрі біліп жатыр. Сен уақытыңды уақыт қалай жүрсің ба? Шыға саламын. Жүр ма сол? Қайда ол? Жоқ, брат, контент қой. IGTV-ға шығарамын мен былай болса. Бір аптаның. Саламатсың ба? Не, онда кездесейік деймін. Астанадағы төрт күн деп шығарса. Ертең кетіп ауырдым ғой. Қайда келді? Қандай кино келді? Томирис? Бірінші зал ма? Бізде Сәлем болсын. сегізінші ряд, сегізінші, тоғызыншы ряд. Сегізінші ряд, 10, 10, 10. Ой, все, тоғызыншы ряд. Ең шетке кім отырады? Томирис фильмінде біз до эмоциямыз қазір. Иә, до эмоция. Көреміз не болатынын. Сосын послесін көреміз. Иә, постасын көрсетеміз. Күтіңіздер. Иә, қойыңдаршы, мынаны істеп қою керек. Иә. Сатай фильм presents. Соберись. Еще быстрее. Сможем ли мы сберечь ее для потомков? Готовы ли мы сразиться и отдать наши жизни за свободу? Как обретшее счастье. А, енді постесін айтамыз ба? Киноға. Айтамыз, айтамыз. Кинода вот батыр қыз бен нәзік қыздың, то есть әйелдің несін қойып берген ғой, гранін қойып берген ғой. Мощный masterpiece, шедевр. И детализация мощный, әрбір нәрсенің өзінің мән берген ғой кәдімгі. Ең минусы озвучка. Соған қалай қарайсың? Жоқ, бірақ андай мен ойлағанмын, мына қазақша сөйлейтін шығар деп. Бір қазақша сөйлемейді вообще, бана сана деп сөйлейді. Ең минусы озвучка, бірақ құлақтарың терең көреді. Астанада не киетінін білмейсің ғой. Видишь, ана либо куртка, либо пальто. Сәлем. Сегодня я буду в твоем инстаграме. Да. Привет всем подписчикам. Бүгінгі күн қалай өтті? Что? Насыщенно. Спасибо за фоточки, за кофе и за то, что мы покатались на аттракционе. Намаз кино жүрейік. Сула, получилось. Қуат жігіттің. Сен жоқсың. Зор қостасы болды ғой. Панчоға Рахмет.